прибрежный ауылының өзінде 80% сарапшылар жұмысын атқарды. Енді қазір солардың шешімін күтіп отырмыз. 7 үйдің сметасы дайын, шамамен орташа алғанда қалпына келтіру жұмыстарының өзі 2.5-3.5 миллионға дейін шығып отыр мысалы. Сол үйдің тұрғыны бәрі қарап көріп отыр, барлық жерде қаралсын деген сияқты. Ертең еденінді қарамады, мінжерінді мынау қалып қойыпты деген әңгіме болмас деген сияқты. Бізде жас қысқа ғой, жалпы үлгересіздер ме? Енді жұмысқа оқымы көп екен. Енді қазір бригадаларды көбірек тартсақ, үлгереміз ғой деп ойлаймыз. Енді бұндай су тасқыны алдағы уақытта қайталануы мүмкін ғой. Салдарын көрдік, оған кепіл жоқ, болмайтындығында иә. Қандай сабақ алдыңыздар? Армысыздар, эфирде мандат. Студия қонағым Қызылжар аудандық мәслихатының төрағасы және Прибрежное мен Тепличный ауылдарындағы қалыпқа келтіру жұмыстарына жауапты Жанат Елеусізов келіп отыр. Сұхбат тақырыбы тасқын салдарымен күрес. Жанат Қалелұлы, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Жанат Қалелұлы, осы су тасқынына қатысты жағдайды үш кезеңге бөліп қарастыратын болсақ, әуелі алдын алу жұмыстарына тоқталайық. Жалпы осы су тасқынының толық көлемді алдын алуға болар ма еді және сол кезде қандай жұмыс атқарылды? Енді бұл су тасқынына тоқтала кететін болсақ, біздің аудан көлемінде айтып кететін болсақ, ең бірінші мәселе осы су тасқынының алдын алу мәселесі, біз ауылды мекендерден қауіп төнген ауылды мекендердің ішінде тазарту қардан. Қарды тазалап, сол қойма, су жүретін қоймаларын, арналарын тазалау, және де сол біздің қауіп төніп тұрған ауылды мекендердің бөгеттерін қалпына келтіру жұмыстары басталды ең бастысы. Оның енді 20 ауылды мекенде бізде өте бір қауіп төнген ауылды мекендер Есіл жағасында орналасқаннан кейін осылармен қатты тығыз жұмыс істей бастадық. Және бұл алдын ала алу мәселесі бойынша бізде штаб құрылып, эвакопункттар ашылып, мектептерде сондай ертең сондай төтенше жағдай кезінде біз халықты орналастыратын сондай орындар, техникаларды жұмылдырып, тағы да инерт материал дейміз ғой, солардың бәрін дайындап, дайындалу басталды бізде. Мынау қаптап, топырақты қаптап, соның анау жаңағы айтқан арнауларды көтеріп, сондай үлкен жұмыстар атқарылды. Бұл су арнасынан асып кетеді ау деген үлкен қауіп төнеді деп, сондай үлкен көлемде су келе жатыр дегеннен кейін біз үлкен жұмыс атқарылды біздің ауданымызда да. Енді бұған халықты да шақырдық. Енді мынандай осындай үлкен қауіп төніп қалу мүмкін, сіздер де сақ болыңыздар. Мынау қауіпсіз жерлерге көшіру, сондай жерлерге халықтарды алдын ала айтып, осындай үйлеріңізде, мынау сіздердің үйлеріңізге, осы ауылды мекендерге қауіп төніп тұр, сіздер ертең су тасқыны келіп қалса, сіздер осындай жерге соны алдын ала жүргізетін іс шаралар көп жүргіздік. Бір ай бойы алдын ала дайындалдық осыған. Бір ай бойы. Неге десеңіз, осы биыл қыстың өзі қардың көп себептілігінен бұл Есілдің осындай тасқыны болатыны белгілі болды бізге, белгілі де болды. Неге десеңіз, өзі жылда келетін сол қарын көп болғаннан кейін оны ериді, Есіл арнауына құйылады. Бұл Есіл арнауына бәрі жиналғаннан кейін ана полядағы сулар бәрі жиналып Есілге ағылады. Ол ертең арнасынан шығады. Сол Есіл арнасының жағасында тұрған елді мекендерге қауіп төнеді. Бірақ дәл осындай көлемде болатыны енді болжау қиын болған шығар, иә? Әрине, бұл дәл осындай қарқында. Дәл осындай көлемде бізге су келеді деген өте қиын болды. Неге десеңіз, 17-ші жылмен салыстыратын болсақ, 17-ші жылы мынау Сергеевка тұрған су қоймасының өзі ең жоғарғы көрсеткіші арнасынан анау шлюз дейміз ғой, содан асып тұрғаны 3.38 көрсетсе, биыл 4.50-ді көрсетті. Сонда ойлаңыз, қаншалықты су қанша жиналғаны. Бұл өте бір сондай бізге сондай қауіп төнгенін білдіртті.
Сондықтан осыны біз көргеннен, естіп көргеннен кейін біз алдын ала дайындалу жұмыстары басталды. Бірақ толығымен алдын алуға болар ма еді, қалай ойлайсыз? Бұны енді толығымен алдын ала алу дегенді енді мен қазір болжап айта алмаймын. Енді қолдан келгенше төтеп береміз деп қаншама техника жұмылды, бәрін қолдан келгенше адам баласының қолынан келгенше істейтін әрекеттерді жасадық. Енді бұған біз бір апта бізде уақыт болды, сол бір аптаның ішінде сол ең қауіп төнген біздің 18 ауылды мекеніміз бар, осы Есіл жағасында орналасқан, ең бастысы біз солармен, соларға ең көңіл бөлдік. Бескөл ауылы, Прибрежный, Тепличный, мысалы сол Якор селолық округі, Соколовка, сол Есіл жағасын кете береміз, арғы Далматы ең шеті, Далматы ауылына. Ең соңғы ауылымыз бізде Далматы ауылы болған. Сол ауылды мекендердің бәрін, қандай арнауларға соның бәрін қалпына келтіру жұмыстарын күшейтіп, барлық техникалар сол жақтарға жұмдырып, ауылды аман есен алып қаламыз ғой деген түгел жұмыс әрекеттер жүргізілді. Бұл жерде халықпен де жұмыс жүргізіліп, сол жерде істейтін біздің ауыл шаруашылық қожалықтарымен де көп жұмыс жүргізді. Ол кісілердің де техникаларын бәрін шығарып, алдын ала алу жұмыстары көп жүргізілді бұл жерде. Енді біздің ауданымызда үлкен көлемде жұмыс атқарылды деуге де болады. Енді айтады ғой, енді от пен су тілсіз жау, бұл табиғаттың апатына төтеп беру өте оңай емес. Сондықтан енді бұл жерде жай бір рақат қарап қалды деп айтуға да болмайды. Енді сондықтан қолдан келгенше үкімет тарапынан да халықта бәрі өз күштерін салысып көмектесті. Ол судың көлемі де көп болды, қарқыны да күшті болды, әрі мұз аралас болды ғой. Мұз аралас болды. Я мұз аралас болып, я соның бір несі, осы мұздың көптігінен көп ауылды мекендеріміз светсіз қалдық мысалы. Енді су келді. Бұл осы кезде, дәл осы кезде қандай жұмыс істедіңіздер, не істедіңіздер? Қалай төтеп бердіңіздер? Енді жаңа айтып отқандай, су жаңа Шалақ Сергеев қаласында осындай көлемде су тұрды дегеннен кейін әрбір сол осы Есіл мекенінде тұрған орналасқан біздің ауданымыз сол жерде тұрғандықтан штаб облысы деңгейде штаб құрылды. Оның алдын ала жұмыс кезінде үкімет басшысынан да Скляр мырза келіп өзі қадағалап бәрін күнделікті қандай жұмыс атқарылып жатыр, қандай жұмыс арқылы өңір басшымызды Гәуез Торсанұлы күнделікті күнде кеп сол біздің ең қауіп төніп тұрған ауылды мекендерді күндегісін күнде келіп тексеріп қарап отырдық. Қанша көлемде су келіп жатыр, қаншалықты дайындығымызды бәрін қадағалап, бәріміз аудан деңгейінде де штаб құрылып күнделікті жұмысымызды атқарып жүр. Күндіз түні бұл жерге бізге солдаттар да көмек, курсанттар да болсын, ауылдың тұрғындары өзі еңкеген қариядан баса еңбектеген балаға дейін қолына күрек ұстайын деген ұстай алмаған адамдар қаптың аузын ұстап көмектескендер, күндіз түні жұмыс істедік бір апта бойы. Енді осындай көлемде су келеді, осындай төтеп бере аламыз ау, қолымыздан келгенше күрестік, ауылды мекендерді аман есен алып қаламыз деп. Енді барлық жерде эвакуациялық пункттер құрылды ма? Барлық жерде эвакуациялық пункттер құрылды бізде. Барлық жерде эвакуация пункттар құрылды, су келді дегеннен бастап біздің ауданымызда 8-ші сәуірде ЧС төтенше жағдай жарияланды. Төтенше жағдай жарияланып, штаб құрылып, штабтың басшысы аудан әкімінің орынбасары Қуандық Нұрғазыұлы басқарып, сол жерде штаб құрылып, әр ең қауіпті деген ауылды мекендермен сол жерге басшыларды тағайындап, сол жерде атқаратын жұмыстарды атқарылды, үлкен жұмыс атқарылды. 10-ші сәуірде бірінші су Қызылжар ауданына кіріп келді. Ең бірінші су бізде Семипалатный ауылына, Рассвет селолық округі. Содан басталды. Содан басталды. Ол жерге келгеннен кейін түнде келді ма? Түнде келді. Келе салысымен судың қарқынының қалай өсіп жатқаны, әр минут сайын көтеріліп жатқаны көзге мәлім болды бәрімізге де. Қателеспесем 12 үйді су басты, иә? Семипалатныйда жоқ, 4 үйді ғана. 4 үйді басты. 4 үйді басты, Боголюбта 12 үйді басты. Боголюб содан кейін Боголюбқа кетті, Боголюбта 12 үйді басты. Солай қатар-қатар сол
Есіл жағасында орналасқан ауылды мекендердікі. Сөзіңізді бөлейін, Боголюбова Семипалатынадан кейін неше километр арақашықтығы? Бұл жерде арақашықтығы бір шамамен бір 20 шақырым. Су қаншалықты тез жетті? Түнде Семипалатынада болса? Түнде Семипалатынада таңата уже Боголюбқа келді. Сондай қарқынмен тез-тез өсіп келе жатқан бұл су, сондықтан 12-сі күні, 12-сі дегенде уже біз Бескөл қызына прибрежный тепличнеге келді. Екі күннің ішінде ондай болмайтын, ондай болмаған жоқ. Мына қала орталық Петропавлға 12-сі күні уже су кіріп келді. 12-сі түнде, 13-сінде уже сол күні түнде тепличный мен прибрежный су басты. Біз прибрежный ауылына мен атқарушы болғандықтан сол ауылды мекенді жүктегеннен кейін біз Аралда қалдық. Прибрежный ауылда. Өзіңіз сонда тұрасыз ғой? Өзім сол ауылда тұрғаннан кейін. Сіздің үйде су басты? Өзімнің үйімде де су басып, осы халықтың мен бірдей өзімде сондай зардап шегіп отырмын. Сол түнде біз қатынайтын жолдың үстіне су арнасын асып, прибрежный ауылды мекен Аралда қалдық. Енді бұл жерде бір айтып кететінім, бұл ауылда, прибрежный ауылда 1825 адам тұратын болса, сол су келгенге дейін, су кел жолымызды басқанға дейін, біз 1100 адамды эвакуация ауылдан шығаруға тырыстық. Бұл жерде ең бірінші біз апаларымыз, аталарымызды төсек тартып атқан балаларды, ең бірінші сондай азаматтарды ең бірінші шығарып, осында қауіпсіз жерге шығарылды. Бізде Бескөл ауылында сондай эвакуапункттар жасалды. 3-4 жерден эвакуапункт соларға нетіп, өзі кейбіреулер туыстарына барамыз дегенде ағайынды сол жерде су жабылды дегеннен кейін де ол жерде біздің мынау адамдарды эвакуация жұмысы тоқтаған емес, қайықпен болсын солай қауіпсіз жерлерге тасып болды. 14-ті күні әрине енді мынау күн ауа райы да қолайсыз болғандықтан қайықпен тасудың өзі мынау мұз жүріп, тұман болғандықтан вертолет келді. Вертолетпен де шығара бастадық біз халық. Неге десеңіз, біздің ауылымызға прибрежный ауыл өте қауіпті түнде. Негізі күндегісі күнде бір-бір көшеден су басып келе жатты. Бүкіл ауыл суға кетіп қоя ма деген сондай қауіпті түнде. Біз Аралда болсақ та жай бір тыс қалған емес, біз бізге күнделікті азық түлігімізді келіп, бізбен хабарда болып, штабтан, облыстық штабтан келіп, қал жағдайларымызды біліп отырды. Свет болмаса да бізге содан әскери көмектер келіп, бізден специальный техникалар әкеліп, біз жарықсыз отыр деп 5 генератор әкелінді. Ол генераторды қайдан әкелді? Ол генераторды бізде облыста резервте тұрады, ол сонда экстренный жағдайлардан келді. Сол 5 генератормен біз прибрежный ауыл аралданғандықтан 50% светпен қамтыдық. Өйткені бағандарды құлатып тастады су, иә? Бағандарды құлатып жарықсыз қалдық, иә. Көп құлады ма бағандар? Енді оның қазір судың астында қалғандай біз есебін білмейміз, қанша қалған. Оны сондықтан қазір су тартылысымен бәрі оны сарапшылар бағалайды. Сонда прибрежныйда 360 үйдің, жоқ, бұл тепличный ғой. Прибрежныйда 567 үйдің 221-ін су басқан екен. Сонда су қай деңгейге дейін жетті? Шатырға дейін, терезеге дейін, әр жерде әртүрлі ме? Әр жерде әртүрлі. Мынау көшелердің орналасқан деңгейіне байланысты ойпан жерлерінде бар деген сияқты. Кейбіреуінің шатырына дейін басып, кейбіреуінің едендеріне ғана қасты деген сияқты. Сонда арнасын. Енді жаңа өзіңіз айтқандай 221 ол деген 40% ауылды су басты. Одан басқа біздің мынау жаңағы тепличный ауылында да мысалы 360 үй болса, соның 345-ін судың астына қалды. 96%. Сол секілді Большая Малышка деген ауылда 90% ауылдың мекенде су басты. Енді сондай қатты осы су тасқынан зардап шеккен осы 18 ауылды мекеннің осы ең қатты зардап шеккен осы Бескөл, Прибрежный, Тепличный, Большая Малышка және мынау Якорь селолық округінде Соколовка да бар және Якорь селолық округінде Альшанка мен Вишневка деген ауыл. Онда да үйлерді су басты, иә? Су басып, Аралда қалып сондай нелер болды. Прибрежныйда бүгін бөгет салынған болатын, иә? Тұрғындар ұйымшылдық танытып, су ол бөгетті бұзған жоқ, үстінен өтті.
Неше метрге көп болды осы жолы биіктігі? Енді біз мынау жаңа жолдың үстінен бөгет салынды. Бұл бөгеттің өзі жерден былай қарасақ 4,5 метрден. Оның үстінен тағы қаппен және тағы да 1,5 метрге көтерілді. Сол арнасының өзінен де су асып кетті. Ол бөгетті былай бұзып шыққанда емес. Ол біз мысалы прибрежный ауылды айналасын бөгет жасалды. Ол 5 шақырым 5000 метр бөгет жасалынды. Егер ол бөгет болмағанда мұздар кеп үйлерді қиратып кетермеді. Ол бөгеттердің бізге үлкен бір әсері тигені сол мұздарды атқарған екен ғой. Қорған болды. Аман есен су ғана басты демесек, сол мұздардан аман есен алып қалдық. Егер ана мұздар болғанда жағдай тіпті мүшкіл болатын еді. Тіпті мүшкіл болар еді, иә. Сонымен сіздерге сол сәтте кімдер көмекке келді? Қандай қалалардан бізде әскерилер? Қарағандыдан келді ме сіздерге? Бізге енді дәл сол енді айтады ғой, адам басына күн туғанда ауыз біршілігімізді халқымыз біз біргеміз деп сондай біздің мына төтенше жағдай Қарағанды облысынан 50 жаңағы төтенше жағдай қызметкерлері келді. Солар 50 адам. 50 адам келді. Сол дәл сол күні бізді су басқан күні бізбен бірге үлкен іс атқарды. Көп жұмыс атқарды. Халықтарды құтқарып, бөгеттен асқан күні бірден 1 сағаттың ішінде 2 көшені басты. Сол ішінде халықтар тез-тез мектепке көшіріп, сондай жұмыстар көп атқарылды. Бір түннің ішінде біз 4 көшені бірден су басып кетті. Таң атқанша 4 көшеде бізде су тұрды. Терезе 1 метрден астам. Сол кісілерге үлкен рахмет. Енді олар бізбен аяғына дейін болды. Су тоқтап, арнасынан тартылғанша осы Қарағанды облысының төтенше жағдай қызметкерлері жұмыстарын жақсы атқардық десеуге де болады. Бізге ең бастысы бізде бұл жерде енді ондай басқа әрине төнбесін, ең басты мақсат біз адам шығынын болдырмау, адамдарды құтқару ең бірінші мақсатқа қойдық. Енді бүгінгі таңда біздің ауданымызда ешқандай бір адам шығыны жоқ деп толығымен айта аламыз. Әрине ол дүние мүлік орнын есесін толтырармыз. Оның орнына келтіреміз, но ең басты мақсат, бізге қойылған мақсат адамдарды құтқару. Сол алға қойған мақсатпен біз осы төтенше жағдайлар болсын, қайсы болмасын, сол жерде ат салысқан азаматтардың бәрі соған күрестік, сонымен күрестік. Кейбір ауылда мысалы естуімше Большая Малышка ауылында білем, судың келгені қарқыны соншалықты қатты болғаны соншалық эвакуациялауға шамалғаны уақыт беріліпті, иә? Енді бұл жерде эвакуациялау уақыт шамалы деп те айтуға болмайды. Неге десең, бізді прибрежный селолық округін бізді су басып, біз аралда қалдық дегенде оларда бір сөтке уақыт болған. Ол жаққа су барғанша әлі бір сөтке уақыт болған. Бір сөтке де эвакуациялау уақыт болады. Ол жерде енді халықпен бәрімен полиция қызметкерлері бәрі үйге кіріп айтып, осында үлкен топан су келе жатыр, шығыңдар, үйлеріңізді босатын, ең керекті заттарыңызды алыңыздар. Бұл қазір ауылды мекенді түгелдей су басып кетуі керек мүмкін деген сондай жұмыстар атқарылды. Бұның енді халықты да енді кінәлауға болмайды. Әрине әр адам өзі көзімен көрмегенше ананың бәрін естіп енді сену қиын ғой енді. Әрине, бәрі кім екінің бірі тастап кете бермейді ғой, дүние мүмкін бәрінде. Оларды да түсінуге болады. Иә, енді осының бәрі көздер жеткеннен кейін ғана көбі мысалы біздің прибрежныйдың өзінде халық соңына дейін кетпей, жоқ бізге су келмейді деп тұрған көп азаматтар болды. Сонда судың ананда қарқын келгенін көргеннен кейін ғана расында да қауіп төнді екен ғой деген сонда көкейлеріне сонда ғана кеткендер бар. Соның өзінде біз аралда болсақ та бізбен бірге 300-ден астам халық қалды. Соның өзінде күнде-күнде қорқынышта болдық әрине. Бірден су басып кетсек, біз қайда апарамыз деген сияқты. Мынаның бәрін бір мезгілде құтқарып үлгереміз бе осынша халықты деген сияқты. Жанымызды шүрекке түйіп отырдық дейсіз ғой. Сол су тоқтады, өз арнасына жетті дегенде өфте бір демалдық қой енді шыны керек. Расында да. Мына қайықпен барып жүрді ғой тұрғындар. Жұмысқа баратындар бар, емханасына баратын, азық түлік әкелетіндер. Енді су пантон деген, иә, пантон да ол мынау военный техникаларды әкеліп, мынау біздің осы алдын ала алу жұмыс кезінде
біздің мына прибрежныйды алатын болсақ, мен сол жерде атқарғаннан кейін прибрежныйдың өзіне 3 экскаватор, 4 погрузчик дейміз, үлкен тең, 5 КАМАЗ кірілді. Ана алдын алу жұмыстарды сол жерде үлкен қарқынды жұмыс жүргізу үшін соның бәрі шығып үлгере алмай қалдық мысалы. Шығып үлгере алмай, бір жарым сағаттың ішінде аралда қалдық. Техника жүре алмайтын сондай тез қарқынмен су келді. Суда техникада қалды ма? Сулар техникада, су баспайтын жерге көп жоғары биіктеу жерге қойдық барын. Ешқайсысы суға тиді, су техника суға кетті деген жоқ бізде. Барлық не болды? Енді олар соңына дейін енді төтеп беруге тырысты. Бізбен бірге сол анау жаңағы бөгеттерді көтеріп, сондай жұмыстармен атқарып, ол кісілерге де енді мың алғыс, алғысымыз шексіз. Қолдарынан келгенше ол кісілерді техникада экскаваторы болсын, қайсы трактор, механизатор болсын, бәрі жұмыс істеді сол жерде. Қазір прибрежныйға жол бар. Бүкіл ауылдан су кетті ме? Ауылдан бүкіл кетті. Бүгінгі таңда біздің аудан бойынша 5 үйде ғана су тұр деп айтуға болады, Большой Малышкин. Қалған барлық су басқан ауылды мекендерді, ауылды үйлерді су кетті. Кетіп, енді қайта қалыпта келтіру жұмыстары басқарылып жатыр. Енді бұл жерде бір айта кетейін дегенім, расында да жаңа айтқандай, біздің осындай апат кезінде, осындай күн туған кезінде біз жалғыз емес екенімізді білдірткен бүкіл Қазақстан бойынша мынау гуманитарлық көмек дейміз ғой, жан жақтан келіп, басты Тараздан жігіттер келіп, өздері арнайы азық түлігі бар, құралдары бар, соның бәрін әкеп, мынау біздің өзі прибрежный ауылына қайықпен өтіп келіп, өздері көздерімен көріп жеткендер, сонда е халқын уайымдамаңдар, біз біргеміз деп сондай жұбатып, мынау халыққа деген дух беріп деген сияқты. Сонда өзіміздің мынау енді оңай емес қой, ол да бір күнделікті бір аралда отырып, мына Бесақ көшеде қалдық, соның бәрі сонда. Біз жалғыз емеспіз, бізге де жанашитын азаматтар көп деген сияқты. Сондай әрекеттер деген халықтың көзқарасы да күшейіп, сондықтан рахмет. Сонда енді халықтың атынан да, өзімнің атынан да осындай басымызға күн туғанда бірігіміз, барлығымыз бірлікте деген сияқты. Сондай ұранмен бәрімізді қолдап, жан жақтан келіп, осындай қолдарынан келгенше іс-әрекет жасағандарына. Жақсы, Тараздан ғана келді ме гуманитарлық? Тараз, Қарағанды облысының, Павлодар, жан жақтан, Қазақстанның түкпір-түкпірінен келді. Бұл жерде анау қанша тонна жүк қабылдадыңыздар? Енді бұның бәрін мен қазір сараптап айта алмаймын. Енді бір күнде сондай болған күндер бар, 10 тонна, 20 тоннадан астам азық түлік кірген уақыттар болды. Прибрежныйдың өзіне ме? Прибрежныйдың өзіне ғана. Бізге пантон деген лайн техникалық істеді, солмен әкеліп жүрдік. Неге десеңіз, қайықпен ана азық түліктерді сондай көлемде тасып келу болмайды. Ол жерде тағы халықтың бәрі малдарын да шығарып үлгере алмай қалды. Халықтық малды сол бір ай бойы енді суда тұрамыз ғой, аралда тұрғандықтан оның бәрінің жем шөбі біткелі жатқаннан кейін сол пантомен жем шөбіне дейін жеткізілді біздерге. Сол малдарды аман есен атып, сол енді аралда қалғаннан кейін көліктерін жағада қалдырды. Жағада қалды. Күзетілді ма? Күзетілді. Бәрі күзетілді. Оның біреудің машинесі бір шағымдалып, зардап шекті деген ондай не болған емес. Әйтеуір абырой болғанда адам шығыны жоқ. Адам шығыны жоқ. Мал шығыны бар екен, е? Мал шығыны болды. Әрине, ол енді қай ауылдарда? Енді біздің аудан бойынша айтатын болсақ, бұл жерде мал шығыны тоқталатын болса 27 бас. Оның ішінде енді айтамыз ғой, қарамал 7, 2 қарамал, 2 жылқы және қой, 10-нан астам қой болды. Бұл қай ауылда? Ол енді прибрежный болсын, прибрежныйда да болды, тепличныйда да болды, Большой Малышкада қатты. Қатты енді үлгере алмай қалған сондай басқалар енді қолдан келгенше малды да, мал мүлікті да шығарып үлгерді. Жақсы, келесі сұрақ, енді судың беті қайтты, судан кейінгі ахуал, шығын жалпы ауданға келген, соның ішінде кәсіпкерлерге де келген шығын көлемін шамалап есептеген шығарсыздар. Соның орнын толтыруға қандай көмек көрсетіліп жатыр, және қалпына келтіру жұмыстарына тоқталып өтсеңіз. Бүгінгі дейін не істелінді, қандай жұмыс атқарылды? Әрине, бұл
оңай емес. Мынандай зардап шеккеннен кейін біздің аудан бойынша жаңа айтып отырмыз ғой, 1546 үй зардап шегіп отыр біздің аудан бойынша ғана. Аудан бойынша ғана. Соның енді қазір сарапшылар, техниктер, оценщиктер деймін, солар бәрі келіп сараптап жатыр. Соның бәрін қазір шешімі қалды. Қазір жарамсыз қайта қалпына келтіруге бола ма, болмай ма деген сондай үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Бүгінгі таңда толығымен айта аламыз. Мен мысалы Прибрежный ауылының өзінде 80% сарапшылар жұмысын атқарды. Енді қазір солардың шешімін күтіп отырмыз. Қайсысына ремонттаймын, қайсысына ремонтқа жарайтын, қайсысы ремонтқа жарамайтын. Бұл жерде ең біріншісі, ең басты 100 мөлшерде көлемде біз зардап шеккен сулары бір жолғы төлемді тұрлайтып жатсыз. Бір жолғы төлемді берілді. Берілді. 100% қазір халыққа төленді бізде. Енді екінші мәселе, мынау сол зардап шеккен, су тасқынынан зардап шеккендердің мүліктерінің есептеп, сол есепшілер, сарапшылар соны есептеп, 150 мөлшердегі көлемде кімге қанша, ол 150 мөлшердегі кейбіреу дұрыс түсінбей жатқандар, 150 мөлшердегі ол ең жоғарғысы. Оның сарапшылар есептейді. Біреуге 70, біреуге 100% төленеді ме, сондай. Бұл не нәрсеге? Бұл үйдегі ең жиһаз алуға негізгі қажетті заттардың зардап шеккені. Оның ішінде жиһазы да бар, стиральный машина, газ плитасы, холодильник бар, сондайлар деген сияқты. Оның ең бірінші керекті заттардың зардап шеккеніне төленеді. Сосын жөндеу жұмыстарына берілетін ақша бар. Оған қайдан бағытталады? Оны мына техникпен бағалаушылар бағалап жатыр. Оның бәрін санап жатыр, есептейді. Оның бәрі осы жаңағы 150 мөлшердегі төленетін ақының өзі фондтан алынады. Мысалы 100 мөлшердегі 150 бөлек қой, әлі жөндеу жұмысына бағытталатыны бар ғой. Ол бөлек кетеді. Шамамен қанша қажет, шама бір сметасы дайын үйлер бар ма? Енді бізде қазір 7 үйдің сметасы дайын, шамамен орташа алғанда қалпына келтіру жұмыстарының өзі 2,5-3,5 миллионға дейін шығып жатыр мысалы. Аха, шамамен солай. Иә. 7-8 үйдің сметасы дайын дедің. Әлі қанша үй бар сонда? Әлі көп қой. Әлі енді көп. Сонда негізгі сонда осылар жөндеу жүргізуге жарамды деп танылған үйлер. Жарамды деген. А жарамсыздар деген бар ма екен? Жарамсыздар деген ондай да үйлер бар, шығып жатыр. Оны енді қазір мен дәлірек айта алмаймын, қанша бар екен. Оны енді сараптап. Ескі үйлер ма? Ескі үйлер, қамыстан, саман үйлер, баяғы ескі үйлер, сондайлар жарамсыз болып жатыр. Оның енді зардабын енді сарапшылар шешіп жатыр. Но бір мәселе, біз бұндай өңір басшымызда Гәуес Тұрсанұлы да өзінің халықпен кездескен кезінде әрбір азамат қандай болсын, қандай үй болсын зардап шеккен тыс қалмайды. Бәріне де енді қатты жарамсыз үй келмейді деген, неге біздің ауданымыздан басқа ауылды мекендерден болсын үй алып береміз бе деген сондай шешім бар бізде. Сондай қарастырылып жатыр. Сондай жұмыстар қарастырылып жатыр. Енді қайта қалпына келтіру келмейді деген сондай үйлерге сондай үйлерді сатып алып береміз. Біздің аудан ең бірінші мәселе қарастырамыз. Біздің ауданымызда басқа ауылды мекендерде. Малдың шығыны төленеді ме? Малдың шығыны төленіп отыр. Ол неден төленеді? Ол да қордан ба? Жоқ. Егер ол мал анау айтамыз ғой, тіркелген болатын болса, бюджеттен төленеді. Егер тіркелмеген мал болатын болса, ол да қордан бөлінеді. Қазір осы бағалау жұмыстары бір мезетте барлық ауылда жүріп жатыр ма, әлде кезең-кезеңмен жүріп жатыр ма? Қанша маман жүр, жетіп жатыр ма? Қазіргі таңда енді ол да есептеуші жаңа сарапшылардың да таршылықтан барлық бағытта жүріп жатырмыз. Бірден оғанда болмайды. Неге десеңіз, ауылды үйсіз қалған жандар бар ғой. Тез-тез етіп бізге тез-тез оның сарапшының шешімін шығарып жерде жүріп жатыр. Ол бізге жеткізіліп болғасын, кеше күннен бастап біз Астана қаласы мен Павлодар облысында шақырылды. Біздің ауданымызда жұмыс істеп жатыр. Қанша маман шақырылды? Астанадан 4 жігіт, Павлодардан 3 жігіт келіп істеп жатыр.
олардың күнделікті қарап сараптап атқандары 100-ден астам үйлерді біртіндеп өтіп отыр. Мысалы, павлодардың жігіттері кеше 100 үйді есептеп шықса, Астананыкілерде сол жүр. Күнде 200-300 үйден есептеп отыр. Бір үйді бағалауға қанша уақыт кетеді? Бір үйді шамамен бағалап неткенге 15-20 минутта кетіп отыр. Оның жұмысының сапалылығын кім қадағалайды? Әділдігін, әділ өтуін? Үйдің иесі өз жүре ме? Бұл жерде мынау сарапшылар сараптап отқан кезде үйдің иесі көрсетеді. Осы барлық тексеріледі. Үйдің иесі ана шығарған сараптама бойынша келісім мынаны бәрі қарастырылды. Бәрі ертең сарапшыларға да сұрақ туындамасын деген ертең бізді де кінәламасын. Егер сонда келіспейтін жағдай болып жатса, олар өздері басқа сарапшыны таңдап, ондай да бар. Ондай да бар ма? Егер мен мына сарапшының шешімімен келіспеймін десе, бірақ ол уақыт алады ғой. Ол да уақыт алады. Енді әр адам өз мынау біз беріп жатқан үкімет тарапынан келіп жатқан сарапшылар, бұлар тегін ғой, бәрі тегін беріліп жатырмыз. Сондықтан егер бұның шешіміне келіспейін десе, әр адам өзі құқығы бар. Құқығы бар. Басқа біреуді жалдауға. Жалдауға. Келіспеген жағдайлар бар ма? Жоқ, келіспеген жағдай әзірге жоқ. Енді бұлар сарапшыларды алғанның өзінде де біз жай бір емес, сертификаттары бар, сондай жұмыс істейтін, сондай қарастырып алып жатырмыз. Жұмыс ертең бұлардың өздеріне де сөз ертең келмесін, ертең жұмыстарына қарсы келмесін деген. Бұның ертең артынан әрқашан да тексеріліс болады, бәрі көрінеді деген сияқты. Оның бәрі халықты өзі сол үйдің тұрғыны бәрі қарап көріп жатыр, барлық жерде қаралсын деген сияқты. Ертең еденімді қарамады, мен жерімді мынау қалып қойыпты деген әңгіме болмасын деген сияқты. Смета шыққаннан кейін ақша қанша уақыттың ішінде беріледі және ол қайда түседі? Смета дайын болып, мына сарапшылар жаңағы айтқандай, мысалы дефектісі бар, оценщигі бар, технологы бар, бар болды, смета шығады. Смета шыққаннан кейін бұның бәрі қағаз, бәрі дайын болды дегеннен кейін біздің ауданымызда комиссия қарастырады сол жерде, и сол қағаздарды комиссия облысқа жібереміз. Облыста облыстық фондтан бөлінеді. Бұның бәрі қағаздар болады. Қанша уақытты бұл? Қанша уақыт кетеді бұған бәріне? Енді сарапшыларды да тездетіп отырмыз. Бір аптаның ішінде тез-тез сметаларын шығарып тездетіп отыратындай. Ол ақша қолына беріле ме? Ол ақша егер үй иесі мен өзім жөндеймін, мен осы құрылған сметамен келісем деп, егер өзім істеймін десе, ол кісінің өзіне түсіріледі. Егер ол маған менің қал жағдайым жоқ, мысалы бізде сондай кісілер де бар, маған осыны жұмысшылар керек, жұмысшы бригадалар керек десе, соларға мен өзі келім шартқа отырады, келісім шартта бәрі келісіледі, осынша жұмыс атқарылады, осындай жұмыстар бәрі смета бойынша жұмысын бригадалар бар, сондай жұмыс. Бригадалар, ол қандай бригадалар? Бүгінгі таңда кімдер олар? Бүгінгі таңда бізде Аққайын ауданының 5 бригадасы жұмыс істеп жатыр. Міне қазіргі күнге дейін олармен 20 үй жұмыс істелініп жатыр. Кісілері халқы келісіп, солармен бірге соларға жұмыс істетеміз деген. Енді оның күннен күнге саны көбейіп жатыр. Қанша бригада дедіңіз? 5 бригада. Бір бригадада неше адам? Бір бригадада 7 адамнан тұр. Олар қазір қайда істеп жатыр? Қай ауылда? Қазіргі таңда Прибрежный мен Тепличный ауылында істеп жатыр. А өзге ауылдар? Өзге ауылдарда қазір енді соларға да басқа аудандардан басқа. Қажет па тағы жұмыс күші? Енді әрине қажет болады. Неге десең, әрбір адамның қолынан келе бермейді, ана үйді орны, ана ремонт істеуге де, енді біреуінің балалары, бауырлары бар дегендей, біреуінде апа әжелер, ақылы жалғыз өзі тұратындар бар, соның бәрін қарастырып жатырмыз. Бұның бәрі бригадалар кімдерден құралған? Қарапайым тұрғындардан ба? Қарапайым емес, сонда құрылысшылар келіп жатыр. Міне бүгінгі күні сол құрылысшыларға көмекші болып бізге оңтүстік Қазақстаннан келіп жатыр құрылысшылар. Аққайын ауданының құрылысшыларымен бірге оңтүстік Қазақстаннан мысалы 10 адам келді тағы да. Сол секілді сондай құрылысшылар келіп жұмыс істеп, сондай жұмыс атқарайын деп. Ал жаңағы комиссия кімдерден құралған? Енді бұл жерде комиссияға сол жаңағы айтқан сметчик бар, сарапшылар бар, бәрі бірге штабтың бастығы бар, жаңа аудан әкімінің орынбасары бар, ол жерде депутаттар да бар, ЧС төтенше жағдайдың
Ол жерде 13 адамнан құрылған комиссия бар, соның бәрі сараптап бар сол жерде не деді. Сол жерге ең соңғы нүктесін қойылады, аудан бойынша содан кейін ол қағаздар облысқа кетілді. Тұрғындардан басқа кәсіпорындар да шығынға ұшырапты, иә? Бұл жерде енді... Олардың мәселесі не болып жатыр? Енді оларды кәсіпкерлерінде шағын дүкендер, сондай шаруа қожалықтарында да үлкен шағын келіп отыр. Құс фабрикасы бар білеме? Ол Прибрежный ауылында инкубатория дейді, балапан шығаратын. Балапан шығаратын жер, иә? Иә, балапан шығаратын. Оған да үлкен зардап шегіп отыр ол кісі. Олармен палата предпринимателі дейміз ғой. Сол кісілер айналысып жатыр. Кәсіпкерлер палатасы сол кісілермен тығыз жұмысты және ауыл шаруашылық басқармасы ма? Басқармасы да солармен бірге тығыз жұмыста. Қазір эвака пункттерде біреу қалды ма? Қазіргі таңда эвака пункттарда бізде енді мысалы Прибрежныйды алатын болсақ, Прибрежныйда қалған жоқ. Мысалы ол үйлер су арнасынан кетіп өзінің ағайын туыстарында енді үйі жарамсыз болғандар сондай да тұрып жатыр. Қазіргі таңда мектептерде орналасқан эвака пункттар бос. Бізде түкі қазіргі таңда мынау Бишкулда общежитие бар, сонда эвакопунктта және бізге облыс орталығы Петропавл қаласында бір общежитие бар, сол жерде ғана бізде тұрып жатыр. Басқа эвакопункттарымыз да бос. Бізде жас қысқа ғой, жалпы үлгересіздер ме? Енді жұмысқа оқу көп екен. Енді қазір бригадаларды көбірек тартсақ, үлгереміз ғой деп ойлаймыз. Енді бұндай су тасқыны алдағы уақытта қайталануы мүмкін ғой. Салдарын көрдік. Оған кепіл жоқ, болмайтындығында, иә. Қандай сабақ алдыңыздар? Енді алған сабағымыз, енді әрине бұл алдын алу қанша жұмыс атқарылса да бұл топан суға төтеп бере алмадық. Оған енді алдағы уақытта сондай ең қауіпті жерлерге сондай үй салдыртпау мәселесін көтеріп отырмыз. Участок жерлер таратқан кезде ол жерлерге бермеу деген сияқты сондай үлкен не келдіріп отырмыз. Ертең сол жерге мысалы зардап шеккен үй сол жерде қалпына келмейді десе, ол жерге қайта орнына келтіру үй салынбайды. Сонда шешім қабылданып отыр. Неге десеңіз, ол ертең қайтадан су басып қалуы мүмкін ол жерде. Ол жерге сондай қалпына келмейтін үйлерді орнына үй салынбайды. Бір сұрағым қалып бара жатыр екен. Сізге, сіз келер алдын Прибрежный тұрғындары хабарласты. Одан сіз өзіңіз хабардарсыз. Ағынтай Батыр көшесінің тұрғындары 25 үй жарықсыз отырмыз бір ай көлемінде дейді. Осы жағдай туралы түсіндіре кетсеңіз. Көмектесесіздер ме? Әрине, бұл мәселе жарықсыз қалған мәселесі олардың трансформатор жеке меншік болғандықтан оған да су зардабынан бұл ең шеткі көше болғаннан кейін бұл көшенің өзі де зардап шекті. Бұл көшеде зардап шеккен үйлер де бар. Сондықтан бұл жерде бұл трансформаторға да судың зияны тиді. Енді бұны қазір Севгаз энерго дейміз, скрек бар, солар комиссиялар қарап сараптап жатыр. Бүгін ертеңдер оны тексеріп береді. Суға кеткен сол үйдегі счетчиктеріне су тигендерін бәрін өз мойындарына алып жатыр Севгаз. Оларды бәрін өздері орнына қалпына келтіреді. Ертең тексеріп бәрін орнына келтіріп береміз деп сондай. Ол счетчиктерді, ал трансформаторды да тексеріп береміз деп отыр. Тексеріп береді. Сосын егер жарамды болатын болса жөндеуге қосып, егер жарамсыз болса жөндеуге де көмектесеміз деп отыр. Сол кісілер ме әлде сіздерде ме? Сіздерден, бізден мынау сол скрек пен Севгаз энергияда сондай көмек көрсетеміз деп. Аудандық әкімдік? Аудандық әкімдікте енді ол біздің балансқа өткеннен ертең алдағы уақытта сол трансформаторды аудандық әкімдіктің балансына берсе қоямыз ба деп сондай алдағы уақытта сондай жоспарымыз бар. Жақсы, жоспарыңыз жүзеге алсын, істеріңіз берекелі болсын. Рахмет. Жанат Қалиұлы, осы бүкіл сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін көптен көп рахмет, сау болыңыз. Рахмет.